Сәлеметсіздер ме? Мен мектеп психологымын. Қазіргі таңда оқушылардың тек үлгерімін ғана емес, олардың эмоционалдық жағдайын, ішкі күйін, болашаққа деген сенімін анықтау аса маңызды. Осы мақсатта психологияда арнайы диагностикалық әдістемелер қолданылады. Соның бірі Арон Бектің үмітсіздік шкаласы. Үмітсіздік шкаласының негізгі мақсаты оқушының болашаққа деген көзқарасын, өмірге деген сенім деңгейін және эмоционалдық күйзеліс белгілерін анықтау. Бұл әдістеме оқушыда үмітсіздік, сенімсіздік, түңілу сияқты сезімдердің бар жоғын ерте кезеңде байқауға мүмкіндік береді. Зерттеу жұмысының жүргізілуі. Диагностикалық жұмысты оқушыға үлестіріп бергеннен кейін нұсқау береміз. Яғни, сіздің болашағыңыз туралы 20 мәлімдеме берілген. Әрқайсысын мұқият оқып шығыңыз және қазіргі кездегі сезімдеріңізге дәл көрсететін бір сенімді мәлімдемені белгілеңіз. Егер мәлімдемемен келіссеңіз, дұрыс сөзі. Келіспесеңіз, дұрыс емес сөзін белгілеңіз. Бір мәлімдемеге көп уақыт жұмсамаңыз. Нәтижені өңдеуде көрсетілген кілтті басшылыққа аламыз. Кестеге назар аударыңыздар. Мысалы, бұл кестеде 20 сұрақтың жауабы берілген. Әрбір сұраққа бір ұпайдан беріледі. Мысалға, үшінші сұраққа назар аударсаңыздар, егер оқушы үшінші сұраққа дұрыс емес деп жауап берсе, онда бір ұпай беріледі. Ал 16-шы сұраққа назар аударсаңыздар, дұрыс деген жауапты белгілесе, оған да бір ұпай беріледі. Нәтиженің өнімі оқушының үміт деңгейін көрсетеді. Кестеде берілгендей 0-3 балл аралығында оқушы жинаса, үмітсіздік анықталған жоқ. 4-8 балл жеңіл үмітсіздік, 9-14 балл орташа үмітсіздік, 15-20 балл ауыр үмітсіздік. Үмітсіздік деңгейі жоғары болған жағдайда бұл баланың эмоционалды қолдауға, жеке психологиялық жұмысқа мұқтаж екенін білдіруі мүмкін. Ал төмен деңгей баланың өмірге деген оң көзқарасын көрсетеді. Қорытындылай келе, үмітсіздік шкаласы мектеп психологының жұмысында маңызды диагностикалық құрал. Ол оқушының ішкі жан дүниесін тереңірек түсінуге және уақытында психологиялық қолдау көрсетуге мүмкіндік береді. Егер бейнеролик ұнаса, лайк басып, тіркелу батырмасын басыңыздар.